Тікелей эфирде жаңалықтар. Өткен жылдың бірінші шілдесінен бастап, елімізде әкімшілік рәсімдік процестік кодекс қолданысқа енгізіліп, мамандандырылған әкімшілік сот құрылымы жұмысын бастады. Содан бері облыс бойынша аталмыш сот жүйесінде 324 іс қаралып, соның 129 бойынша шешім шығарылып үлгерген. Жаңа құрылымның жұмыс туралы әкімшілік істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Жанат Оспанова мәлімдеді. Мамандандырылған әкімшілік сот құрылымына жүктелген басты міндет халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іс жүзінде жүзеге асыру. Осыны негізге алған мамандар өндірісте қаралған барлық процесс бойынша ашықтық пен жариялыққа маңыз беріп отыр. Айта кетерлігі, аталмыш сотта бүгінге дейін қаралған істердің 68% арызданушы тараптың пайдасына шешіліпті. Көбінде тұрғындар мемлекеттік сатып алу, жер, еңбек даулары бойынша шағым білдіреді деген, сондай-ақ соңғы уақытта сот орындаушылардың әрекетіне дау айтушылар көбейген. Сот әділдігін жүзеге асыруды көздеген мамандар жан-жақты зерделеп барып қана шешім шығарамыз дейді. Әкімшілік әділет деп отырғанымыз бұл қарапайым тілмен айтқанда қарапайым азаматтардың құқықтарын тиімді қорғау, мемлекеттік органдардың жұмысын тәртіпке келтіру үшін құрылған жүйе деп айтуға болады. Бұл жүйеде соттың белсенді рөлі бар. Сот арызданушы талап қоюмен ғана шектелетін болса, сот дәлелдемелерді жинақтауға, істің жан-жақты зерттелуіне белсенді рөл атқарады. Онымен қатар бұл істер бойынша дәлелдеу ауыртпалығы екінші тарап, яғни мемлекеттік органдарға жүктелген. Есептік кезеңде қаралған істердің біз 129 бойынша шешім шығардық. Осы 129 шыққан шешімнің 88-сі бойынша талапты қанағаттандырылық, яғни жаңа атап өткендей 69% бойынша талап қанағаттандырылды. Енді бұрын соңды осы талаптағы істерді басқа тәртіппен, яғни азаматтық іс жүргізу тәртібімен қараған кезде бұндай талапты қанағаттандыру туралы шешімдер аз шығаратын, яғни пайыздық шаққан кезде өте аз қаралатын. Қазір енді өздеріңіздер мына статистиканы қарап отқандай, тыңдап отқандай, мына 68%, 69%-ға жуықтар пайызы біз қанағаттандырдық.